Осы Үркер бастауыш мектебінде менің үш балам оқиды. Қызым төртінші сыныпты аяқтады. Мұғалімдері өте жақсы. Жанар Бейімбетовна бастаған ұжымға мен алғысым шексіз, себебі білім сапасы өте жақсы деп айтсам болады. Балалармен нақты мұғалімдер жұмыс істей алады, белгілі бір деңгейге жеткізе алады. Керемет нәтиже көрдім. Биыл ең кішкентайым даярлық тобына келді. Осы 2 тоқсанның ішінде әріптерді қосып оқып жатыр. 5 жасар бала үшін өте үлкен нәтиже, жетістік деп ойлаймын. Сынып жетекшісі Ардақ апайдың жұмысын бүгінгі ашық есікке келіп, ата аналар көріп отырмын. Маған өте ұнап тұр. Сонымен қатар басқа да ата аналар осындай пікірде деп сенімдімін. Себебі балаға білім алуға деген жақсы орта қалыптастыра білген мектептердің бірі деп санаймын.